Алматыдағы Әбілхан Қастеев атындағы мемлекеттік өнер музейінде белгілі фотограф, орнитолог Олег Белялыевқа арналған көрме ұйымдастырылды. Онда 100-ге тарта фото сурет қойылған, арасында археологиялық экспедициялар кезінде түсірілген құнды суреттер де бар. Алғаш рет ұйымдастырылған мәңгілікке жанасу атты көрменің мақсаты алматылық фотографты еске алу. Енді айта кетейік, жақында археологиялық институтында Олег Белялыевқа арналған қор құрылды. Шара 29 тамызға дейін жалғасады, сондықтан барып көрсеңіздер болады. Осы фотоларды арқылы біздің жаңа тарихымызды анықтауға болады. Біздің жаңағы әр бұрышта тұрған жәдігерлеріміз арқылы біздің сонау бағызды замандағы әрекеттерімізді білуге болады. Сол жағынан құнды деп ойлаймын. Әрине, сондықтан бір жағынан көмекші ғой, бұлай қарасаңыздар. Ашылған күні 100-ге жуық адам келді. Көбінесе Олег Белялыевтың достары, таныған, бірге жұмыс істеген адамдар келген. Және де осы күндерде көп сұрайды осы көрмені. Өткен деген жұмыстар өте қызық. Әлкей Марғұлан атындағы археологиялық институт бірлесіп жыл сайын осы көрмені Олег Белялыевтың жасаған суреттерінен қорынан көрмелер өткізуді мақсат етеді.